Елордада 8 мың дәрігер, 12 мыңдай орта буынды маман бар. Көбісі біліктілігі жоғары, соны технологиялардың тілін меңгерген кәсіби қызметкерлер. Бірі күрделі операция жасаса, екіншісі күн сайын дүниеге келетін нәрестелердің аман есен жетілуіне жауапты. Тілшіміз Сәуле Алдамұратқызы медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңда дәрігерлермен кездесіп құттықтап келді. Жүрек ауруы жасарып бара жатыр. Бұрындары 50-60-тан асқан жас келгендер науқасанатын болса, қазір 25-30-дағы тепсе темір үзетін жігіттермен 2-3 балалы болған келіншектерде осы дерттің зардабын тартып отыр. 20 жылдан астам кардиология саласында қызмет етіп келе жатқан Сейіл Сейітқожанұлы жүрек дертіне шалдыққандардың ауруын асқындырып келетініне қынжылады. Егер адамда кеуде түсі ауырып, ашып, ентікпе пайда болатын болса, оның ақыры не болатын тосып жүрмей, адам біріншіден дәрігерге келу керек. Жүрек жетіспеушілігі, оның бірнеше сатысы бар. Яғни оны дер кезінде емдемесе, дер кезінде диагностика жасамаса, өлім саны көбейеді. Біздің істеп жатқан осы күнгі жұмысымыз, біз осы Астана қаласы бойынша инфаркт санын азайтты. Ал Валентина Гергерт шыр етіп дүниеге келген сәбидің өміріне жауапты. Оның акушер болып қызмет еткеніне 35 жыл. Осы уақыт аралығында қанша елді босандырғанын есептеу мүмкін емес. Белгілісі, елордадағы бір ғана перзентханада бір күнде 30-35 нәресте дүниеге келеді. Қазір технология өзгерді. Кесір тілігін тігетін медициналық бұйымдар жаңа, құрал жабдық, УЗИ аппараттары барлығы жаңа. Орталықта неонаталдық бөлім ашылды. Онда түрлі дертпен туған және салмағы 500 грамм сәбилерді аман қалуға мүмкіндік бар. Бұл басқаладағы өз мамандығына адал, біліктілігі жоғары дәрігерлердің бір парасы ғана. Әйтпесе, күн сайын ерлікке пара-пара еңбек етіп, қолынан келгенше елге пайдасын тегізіп жүрген ақ халатты аяулы жандар арамызда аз емес. Сәуле Алдамұратқызы, Сапар Ақынқалжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.